Бүгін астаналық жастар Хабар 24 телеарнасына қонаққа келіп, 5 жыл қатарынан аптасына 7 рет тәулігіне 24 сағат бойы жаңалықтар атып келетін редакциямыздың жұмысымен танысты. Хабар агенттігі мен ЮНИСЕФ қорының Қазақстандағы өкілдігі мұрындық болған шара атана қамқорынсыз қалған және тұрмысы төмен отбасынан шыққан балаларды қолдауға, олардың салаға деген қызығушылығын арттыруға бағытталып отыр. Мектеп оқушылары мен колледж студенттері тілшілерден көкейдегі сауалдарына жауап алып, арнаның әлемде баламасы кем деген заманауи технологиясын көрді. Әсіресе жаңалықтар студиясында оператор жұмысын қажет етпейтін робот бүгінгі экскурсияға қатысушыларды тәнті етті. Шара Қазмедиа орталығында балалар форумымен аяқталды. Еске салайық, бүгін бала құқығы күні. Осыдан 28 жыл бұрын Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясы балалар құқығы туралы конвенцияны қабылдаған болатын. Мне понравилось то, что сегодняшний день. Маған журналист мамандығы ұнайды. Телеарна қызметкерлерінің кәсіби біліктілігіне тәнті болдым. Мен үшін бұл алғашқы тәжірибе. Хабар агенттігінде қызмет ететін әрбір маманның өзіндік қолтаңбасы бар екен. Бүгінгі танысу шарасынан соң журналистика саласына қызығушылығым арта түсті. Негізі өзіме геосаяси жаңалықтар ұнайды. Сегодня у нас собрались группа разных детей. Экскурсияға қатысқан жасөспірімдер әртүрлі әлеуметтік топтан. Атап айтсақ, тұрмысы төмен отбасыдан шыққан. Белгілі бір құқық бұзушылыққа жол берген және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балалар. Әдетте олар үшін осындай шаралар жиі ұйымдастырыла бермейді. Сондықтан оқушылар мен студенттерге заңгерлік, психологиялық жағынан кеңес қолдау қажет деп таптық.